Утрар телеарнасына көз тіккен көрермен армысыздар, бүгін біздің студиямызда қонақта күнгейлік белгілі сәулетшілер, Қазақ еліне мың алғыс монументінің авторлары Олжас Егізбайұлы және Марат Қайратұлы. Студиямызға қош келіпсіздер, көңілгейлеріңіз қалай? Саламатсыздар, саламатсыздар. Жақсы, себебі елбасының өзі күні кеше ғана осы Қазақстан халқы ассамблеясы ғимаратының алдынан бой көтерген Қазақ еліне мың алғыс монументінің өзі келіп ашты, иә? Өз қолыңызбен жасаған еңбектеріңіз. Дәл сол сәтте елбасының өзі тарихи кешенді ашып жатқанда қандай әсерде болдыңыздар? Бәлкім марқаю, қобалжу сезімдері бойларыңызды кернеген шығар. Иә, жалпы өте қуаныштымыз. Бұл енді сәулетшілердің берілген, біздің еңбегімізге берілген бір баға деп санаймыз. Елбасының әрине келіп осындай монумент ашуы біз үшін мақтаныш. Марат, дәл сол сәтте қандай әсерде болдыңыз? Ерекше әсерде болдым. Мақтаныш сезімі бойыңызды биледі ме? Әрине, қуанып, бөлісіп жаңа нелерім айт. Жалпы өзіңнің қолыңнан шыққан туынды жүзеге асып жатса, ол енді үлкен бір баға, берілген баға деп ойлаймыз. Дәл осы Қазақ еліне мың алғыс, иә, монументі жөнінде толығырақ ойсайықшы. Идеяның авторы кім еді әу баста? Жалпы былтыр осыдан бір жыл бұрын елбасымыз Қазақстан халқы ассамблеясының кезекті сессиясында, 22-ші сессиясында 1 наурызды барлық этностардың Қазақстандағы бір-біріне және Қазақ еліне деген алғыс айту күні туралы жариялау туралы жарлыққа қол қойған болатын. Сол идеяны, мерекені біздің оңтүстік қазақстандық әртүрлі этнос өкілдері қуана-қуана қолдады. Және осындай бір жоба, монумент ұсынайық, тұрғызайық деген ұсыныс білдірген болатын. Соның арқасында бір 50-ден астам жоба әзірленді осы монументке. Өздеріңіз дайындадыңыздар ма оны? Әртүрлі, ол жерде сәулетшілер де қатысты, мүсіншілер де қатысты. Және суретшілер әрқайсысы өздерінің туындыларын алып келді. Өзара сайыс бәсеке болды ғой, иә? Иә, конкурс есебінде болды. Және 50-ден астам жобаның ішінде барлығын қала құрылыс кеңесінде қаралып, кеңес мүшелерімен бір ауыздан осы өздеріңіз көріп отырған монументті тұрғызу жөнінде шешім қабылдаған болатын. Байқап қарасақ, бедерде ерекше, иә? Елбасының өсиет сөздері жазылған, бәйтерек сынды күн шұғыласы шашып тұр, тағаға ұқсаған бедері де ерекше. Айтыңызшы, дәл осы, яғни, кескінді кім ойлап тапты? Мән мазмұнына толығырақ ойсайықшы, қандай мағынаны білдіреді? Иә, енді мағынасына келетін болсақ, мынау жоғарғы жағын байқасаңыздар, өзіміздің ортақ отанымызды белгілейтін күн бейнесіндегі сипатындағы шаңырақ. Яғни, сол шаңырақты бүкіл барлық қазақстандық болып қос алақанымен көкке көтеріп тұрғандай белгіні білдіреді, сипаттайды жоғарғы жағы. Одан кейінгі кереге, астында өзін тіреп тұрған керегесі бұл іргеміздің берік болуын көрсететін жаңағы кереге. Және ең тұғырында, тұғыры бұл монументтің таға іспеттес жарты шеңберден жасалған. Ол тағаны өздеріңіз білесіздер, сәттілікті. Сәттіліктің белгісі, жалпы елбасымыздың бастамасымен біздің әрбір қадамымыз сәттілікке ұласуда, бірінші жағы. Және екінші жағы, біздің жаңағы әрбір басқан қадамымыз нық болсын, қадамымыз нық болсын деген сипатты білдіреді. Сондықтан осындай кешен монументті әзірлеген жайымыз бар. Бәрекелді. Тарихының өзі мән мазмұның өзі тереңді жатыр дейсіз ғой. Қымбатты көрермен қауым, әңгімеге араласа отырыңыздар. Яғни Қазақ еліне мың алғыс монументі жөнінде қандай да бір сауалдарыңыз, айтар қандай да бір ұсыныстарыңыз болса, мархабат дейміз. 21-44-50 біздің тікелей эфирдегі байланыс телефонымыз. Ал сапасы жөнінде тоқталайықшы, биіктігі қанша, ені қанша, қанша аумақты алып жатыр және қандай шикізатты қолдандыңыздар? Биіктігі 7,5 метр, ені 5 метр. Қанша аумақталып жатыр енді? Диаметр ғой енді, 5 метрге 5 метр өзі диаметрі жартылай шеңбердің. Оның жаңағы алдындағы кішкене гүл шоғын қойады, немесе жаңа барып кішкене бір баспалдағы бар, көріп, жақындап, монументті қолмен ұстап, жаңа жазуы бар өзінің. Ол жазу жерде жаңағы әр этностардың
тағдыр тәлкегімен қазақ жеріне қоныс аударған ұлттар атынан қазақ еліне мың алғыс деген жазулар бар да. Марат, сапасы жөнінде айтайықшы, қандай шикізат қолданылды дәл осы монумент үшін? Шикізатқа келер болса, ол жерде ақ мрамор қолданды. Сосын? Алтын жалатылған. Дүние сапалы ғой? Өте сапалы. Бәрекелді. Ал дәл осы монумент, иә, өзі тарихи кешен деп жатырмыз. Қазақ еліне мың алғыс деген атауының өзі, мәселен, тарихи кешен екенін айғақтап тұр. Қанша уақытта бой көтерді, иә? Жалпы құрылысы біраз болды негізі басталғанда. Бұл құрылыс жаңа монументтің қаражатына келер болсақ, осы оңтүстік қазақстандық этномәдени бірлестіктердің қаражатына тұрғызылды. Сондықтан жаңа бұл бюджеттен бірде бір қаражат бөлінген жоқ. Сол этномәдени бірлестіктердің қаражатына тұрғызылды. Нақты уақыты құрылысқа кеткені белгісіз, бірақ жаңағы осы мерекеге орай аяқталғаны біз өте қуаныштымыз. Ал бұл қазынадан ешқандай қаржы қаралған жоқ, тек демеушілердің көмегімен дейміз, иә. Айтыңызшы, қанша қаржы жұмсалды? Енді қаражатына, шикізатының өзіне. Енді қаражатын нақты айту қиынға соқ тұр, себебі мәселен, шамамен айтқанда. Біздің патша өңілі көрермен қауым үшін де қызық шығар. Енді ол қаражатын дәл қазір біз білмейді екенбіз ол жағын. Ал айтайыншы, бұл кез келген дүниені, әсіресе осы тарихи кешенді жасау кезінде қиындықпен қатар қызықты сәттерде қатар жүреді, иә. Қандай қиындықтар кездесті? Қандай қызықты жайттар кездесті? Жұмыс барысында қиындық деп айтуға болмайтын шығар. Кішкене бұл енді кез келген жобаны жүзеге асырар кезде талқылау болады, иә. Оның кішкене орналасу жағынан қайда орналастырамыз деген кішкене сондай талқылаулар болды. Себебі өздеріңіз көріп отырсыздар, бұл Қазақстан халық ассамблеясы ғимаратының алдында орналасқан. Сондықтан жалпы ортақ шешімге келінді. Басында басқа жеріне қойып, мына жанына қоямыз ба деген ұсыныстар болды. Кейіннен ақылдаса келе, осы алдына қойған дұрыс шығар деген ортақ шешімге келді. Ал бұған дейін дәл осындай сәулетімен сәні келіскен ауқымды ескерткіш немесе дәл осындай монумент жасап көрген бе едіңіздер? Жалпы енді Шымкент қаласындағы мынау өздеріңізге белгілі Абай саябағында орналасқан даңқ мемориалы бар ғой. Даңқ мемориалы осыдан Ұлы Отан соғысының 65 жылдығына орай ашылу салтанаты болды ғой. Соның авторы болып табылады өзім. Кезінде Асқар Исабекұлы Мырзахметовтің бастамасымен сол жерден бой көтерген туын. Бәрекелді. Марат, өзіңіз айтыңызшы, дәл осындай бір тарихи ескерткіштің немесе ерекше бір ұлттық құндылығымыздан сыр шертер бір бұйымның авторысыз ба? Бұған дейін жасағансыз ба? Бұған дейін жасамағам, осы алғашқы бірінші. Тырнақ алды туындыңыз? Туындым. Бәрекелді. Тақырып қалып қосарларыңыз болса, мархабат. Енді біріншіден сіздерді үлкен рахмет айтамыз, студияға шақырып қонақ қылып отқандарыңызға. Бұл енді кеше елбасымыз келіп, мына монументті ашып, кішкене беделімізді өсіріп, барлық жаңағы қазақстандықтардың бірлігі үшін бұл монумент. Сондықтан сіздерге де үлкен рахмет, бізді жаңағыдай құрметтеп шақырып отырған. Жұмыстарыңызға сәттілік, табыс тілейміз, көрермендеріңіз көбейе берсін. Бәрекелді. Марат, өзіңіз не айтасыз? Тек рахмет сіздерге шақырып жатқандарыңызға. Алдағы уақытта қандай жоспар бар? Алдағы уақытта жоспарлар көп, әртүрлі осындай маңызды. Бір осындай маңызды өзіңіз айтпақшы, тарихи жобаның авторы атаныңыз келе ме тағы да? Әрине. Бәрекелді, дәл қазір уақытта жөн жосық жасалып жатыр ғой, иә? Бәрекелді дейміз. Дәл осылай арнамызға алтын уақыттарыңызды бөліп келіп, тарихи кешен жөнінде, дәл осы қазақ елі мың алғыс монументі жөнінде кеңінен ақпарат бергендеріңіз үшін сіздерге үлкен алғысымызды білдіреміз. Оңтүстік Рабат газетінің жаңа нөмірін біздің отырар телеарнасы және Оңтүстік Рабат газетінің атынан қабыл алғайсыздар. Анау сіздің газетіңіз, ала қойыңыз. Қымбатты көрермен қауым, естеріңізге сала кетейік. Бүгін біздің студиямызда қонақта күнгейлік белгілі сәулетшілер, қазақ еліне мың алғыс монументінің авторлары Олжас Егізбайұлы және Марат Қайратұлы болды. Арнада қалыңыздар.